Армысыз көрімен эфирде 24 кезі тарнасының жаңалықтары жәрияші мен Әлия Шермағанбет. Оңтүстік Кореяда өтіп жатқан жас өспірімдер арасындағы олимпиадада Қазақстан алғашқы алтынын олжалады. Тұғырдан шаңғы мен секіру спортынан Илия Мизерінің жүзден жүйрік шықты. Жас спортшыны жеңісімен Қасым Жомарт Тоқаев құттықтады. Президент тілегін оның баспасөз хатшысы Берік Уәли жеткізді. Фейсбуктегі жазбада мемлекет басшысы чемпионның әлі де талай жеңіс тұғырынан көрініп биіктерді бағындыра беруіне тілектестік білдірді. Сондай-ақ Канвондағы додаға қатысып жатқан отандық спортшыларға табыс тіледі деп жазды. Бұл біз үшін тарихи жеңіс. Қазақстандық Илия Мизерінің шаңғымен тұғырдан секіру сайысында 38 қарсыласын артта қалдырып чемпион атанды. Бұған дейін жерлестеріміз өткен 3 олимпиадада 1 күміс 4 қола жүлде алған еді. Илиямен тілшіміз Владислав Цой тілдесіп қайтты. Жас өспірімдер арасындағы олимпиадада алғаш рет қазақстандық үздік атанды. Илия Мизерінықты жеңісімен құттықтаған Қазақстан президентінің сәлемін оған еліміздің туризм және спорт министрі жеткізді. Опередил всех своих соперников. Оның барлық қарсыластарынан озық шыққанын көрген боларсыздар. 50-ге жуық елден келген спортшыларды басып озды. Үкімет қаулысына сәйкес Ильяға 10 000 ақш доллар көлемінде сыйақы беріледі. Тағы да атап өткім келеді. Бұл біз үшін ерекше медаль. Илья 16-да 5 жасынан шаңғы спортымен айналысады. Олимпиада чемпионының айтуынша, жетістікке жету үшін өзіне сеніп, жиі жүгіріп, тамақты талғаммен жеу керек. Мизерінің олимпиададағы жеңісін Қазақстанға арнады. Просто выполняю свою задачу, свою работу. Мен тек тапсырмамды орындап, өз жұмысымды істедім. Біз әлем чемпионатына дайындалдық. Мен одан басқа ештеңе ойламадым. Алғаш Кореяға келгенде үрей болды, бірақ бапкерімнің ақыл кеңес арқасында бойымды тез жинап алдым. Қазақстан құрамасы бапкерлерінің айтуынша, Ильяға шаңғы мен секіруден әлем кубогына қатысқан тәжірибесімен спортшыларды дайындауға арналған жаңа кешендердің көп көмегі болған. Комплекс трамплинов. Шучье қаласында салынған шаңғы трамплиндері кешені олимпиадаға дайындық орталығының негізі болып табылады. Менің ойымша бұл әлемдегі ең жақсы базалардың бірі. Өйткені бұл базада бәрі бар. Қонағы, жатақана, жаттығу залдары. Ең бастысы трамплиннің профилі әртүрлі. Енді спортшылар 2026 жылы Италияда өтетін қысқы олимпиадаға дайындалады. Ал осы айда лицензия алуға мүмкіндік беретін турнирлер басталады. Владислав Цой, Ольга Лян, 24 кейзет, оңтүстік Корея. Қазақ телеком акционерлік қоғамының мобильді операторларының бірі бәсекелестік ортаға берілуі мүмкін. Бұл туралы бүгін экономиканы жаңғырту мәселелер жөніндегі мемлекеттік комиссия отырысында талқыланды. Жиында жекешелендірудің 2021-2025 жылдарға арналған кешенді жоспарын іске асыру. Өнеркәсіпті, тау-кен, металлургия кешенін және геологиялық барлауды дамыту жайы да қаралды. Ірі компания басшыларымен өткен талқылау қорытындысы бойынша мемлекеттік комиссия бірқатар тиісті шешімдер қабылдады. Елде балық шаруашылығына мемлекеттік қолдау күшейеді. Күні кеше мәжілісте тиісті заң жобасы таныстырылды. Алдағы уақытта осы салада жұмыс істеп жатқан бизнес субъектілеріне мемлекет тарапынан су айдындарын пайдалануға беру, балық жемі мен инвестициялық жобаларды субсидиялау шаруашылықтарға жеңілдетілген несие беру бағытында үлкен қолдау жасалмақ. Мәрлен Тұрсынәлі 11 жылдан бері Алматы облысының Еңбекші Қазақ ауданында бақтақ балығын өсірумен айналысып келеді. Балық шаруашылығына мемлекеттік деңгейде қолдау көрсетілуі құптарлығыс.
өйткені су айдындарындағы балық қоры жылдан жылға азайып барады, деді ол. Бізде қазіргі таңда қуантып атыр, аквакультура заңымызға қабылданып атқаны, бірақ осындай мемлекеттік деңгейде президентіміз көңіл аударып, осы балық шаруашылығын дамытуға болатындығына сеніп атыр. Сеніп атқанына біз балықшылардың, балық өсірушілердің атынан үлкен рахмет айтқым келеді. Бұл шаруашылық жылына 500 тонна форель, сазан және бекіре балығын өндіреді. Алдағы жылы шаруашылықтың өндірістік қуатын екі есеге дейін арттыруды көздеп отыр. Олар өткен күзде жалпы құны 120 миллион теңге болатын тағы бір зауытты іске қосты. Үкімет құрылысқа кеткен қаржының 25%-ын субсидиялау тиіс еді. Алайда шаруашылық басшысы Мәрлен Тұрсынәлі әлі күнге дейін өзіне тиесілі демеу қаржыны ала алмай жүр. Былтырғы жылы біз 150 тонна өсіретін балық шаруашылығын реализация жасадық, ал ол сол реализация жасаған кеткен шығынымыздың әлі біз субсидиясын алмадық. Сонымен қатар қазіргі біз енді балық өсірдік, оны халыққа жеткізіп беру жұмыстарын қалай жүргіземіз? Өндірілген өнімізде халыққа қол жетімді болса деген ойымыз бар. Енді 150 миллион субсидия берілді. Ол балықтың тамағына, биологиялық негіздемелерге, дәрілік препараттарға, сонымен қатар тағы да басқаларына. Жаңа инвестициялық салымдар кезіндегі шығындар бойынша өтелуге қаражат ағымдағы жылы толықтай өтелетін болады. Балық шаруашылығына жұмсалған инвестициялық салымды субсидиялау мақсатына республикалық бюджеттен 436 миллион теңге бөлінген. Жергілікті шаруалар ақпан айында сол демеу қаржыны ала бастайды. Алматы облысында өткен жылы 4000 тонна балық өсірілді. Сондықтан біз үкіметтен ірі қалалар мен аудан орталықтарынан фермерлік дүкендер ашуға жер беру, жоғары оқу орындарынан балық шаруашылығына маман даярлайтын бөлімдер ашу мәселесін сұраймыз, деді балық өсірушілер. Ардақ Айбарұлы, Аят Дүйсенбаев, 24 кейзет, Алматы облысынан. Атырауда екі орта мектептің оқушылары 4 ауысымда оқуға мәжбүр. Бұған мердігерлердің жауапсыздығы себеп. Олар білім ұяларындағы толық жөндеу жұмыстарын уақытылы аяқтамаған. Жалпы былтыр қала бойынша 5 мектеп күрделі жөндеуге жабылып, 3-і қолданысқа берілген. Облыс орталығындағы нөмірі 19-ші және 27-ші мектептің оқушылары 2.90 бойы басқа білім ұяларын сағалап жүр. Мысалы, нөмірі 24-ші мектепте 1200 бала 3 ауысымда оқитын, енді оларға тағы 600 оқушы қосылды. Соның кесірінде мектеп 4 ауысымдық жүйеде жұмыс істеп жатыр. Қиыншылық туындайды. Ата-аналар тарапынан да жаңағы кішкене наразылықтары бар. Себебі біздер уақытымызды шектеп отырмыз. 24-ші орта мектеп уақыт шектеп отырмыз. 27-ші мектептің оқушыларына уақыт шектеулі болып отыр. Қазіргі таңда сол 4 ауысымдық мектеп болып отырмыз деген сұрақта туындайды. Сондай дәріс беріп отырмыз деген. Қалада былтыр 5 мектеп күрделі жөндеуге жабылған болатын. Құрылыс жұмыстарына бюджеттен 1 миллиард 700 миллион теңге бөлініп, 3 білім ошағы жаңа кейіпке енді. Ал қараша айында тапсырылуы тиіс 2 мектептің жөндеу жұмыстары созылып барады. Білім басқармасы жауапсыз мердігерлер сотқа беруге мәжбүр болған. Сырттан келіп тендер ұтқандардың не техникасы, не материалды базасы жоқ болып шықты. Содан олар жұмысқа қосымша мердігер тартқаны белгілі болды. 27-ші мектеп қай тоқталатын болса, оған бюджеттен қаралған сома 470 миллиондай ақша қаражат қаралды. Оның аяқталу уақыты 27-ші 90-да 2023 жылы. Басқа облыстың мердігері Атырау облысының кімес. Онда да туындаған мәселе аяқталмайтын себебі олда да субподряд бойынша туындап отырды. Судқа берген өзінде де ол мектеп мердігер істеп жатқан жоқ емес, жасалып жатыр жұмыстары. Жалпы Атырау облысында күрделі жөндеуді қажет ететін 62 мектеп бар. Олар 2029 жылға дейін кезең-кезеңмен жаңғыртылады. Ал былтыр жөндеуі басталып, аяқ салған мына екі мектептің жері әзір бітпейтін сияқты. Арыстан Беккен, Жамантай Матенов, Жандос Рахматуллин, Атырау, 24 кезет. Алматы облысында тұрмыстық зорлық-зомбылық фактілері азаймай тұр. Жыл басынан бері Қонаев қаласының өзінде әйелдерге күш көрсету бойынша 27 әкімшілік іс қозғалған. Облыстағы жағдайды тұрақтандыру үшін 4 дағдарыс орталығы ашылды. Мұнда зардап шеккен 210 әйел оңалтудан өтті. Олармен дәрігерлер мен психологтар жұмыс істейді. Майра көпбалалы ана, 20 жасында тұрмысқа шықты. Бақытты отбасын құрамын деп үміттенді. Құрсақ көтерді. Алайда күйеуімен дәм тұзы жараспады. Оған сан түрлі себеп бар. Жиі қайталанатын ұрыс-керістен жанұя шырқы бұзылды. Жолдасы ұрып соқты. Ақыры Қонаев қаласындағы әлеуметтік көмек көрсету орталығына келуге мәжбүр болды. Кішкене кішігірім бір сөзге келіспеушілік болса, кішкене мінез көрсетіп мен ашылансам бірден қол көтереді. Балалар үшін тағы енді
өз әкес деп тұрдым ғой балалар үшін. Қазір орталықта тұрмыста теперіш көрген оның шона уақытша тұрып жатыр. Балаларда осында тәрбиеленуге мәжбүр. Мұнда әлеуметтік, психологиялық және медициналық көмек көрсетіледі. Бір жылда мекеме көмегіне 54 әйел жүгінген. Орталықта 6 айға дейін тұруға рұқсат етіледі. Бізде екі отбасы қайтадан оралды. Неге десең, бізде екі айдан астам болды да, өзінің отбасына қайтып оралды, бірақ 5 айдан кейін бізге қайтып келді. Сол қайталанған. Неге десеңіз, ол мысалы екінші тарап өзінің жауапкершілігін әлі мойындамаған болып тұр ғой. Солай деп есептеді, кенде неге десеңіз, ол ішімдікті қоймаған, сол баяғы қалпы жұмыссыз, кімге күші келеді, әйелге күші келеді. Алматы облысында тұрмыстық зорлық фактілері азаймай тұр. Жыл басынан бері Қонаев қаласының өзінде әйелдерге күш көрсету бойынша 27 әкімшілік іс қозғалған. Тергеуші Мақпал Сейсен 200-ге жуық істі қарады. Соның 40-қа жуығы тұрмыстық зорлық зомбылықпен байланысты. Қазіргі уақытта енді қаржылық жағынан қиындау ғой. Сол себепті үйде ұрыс-керіс орын алады. Ұрыс-керіс барысында еркектер ашуланып, тез арада өздерінің әйелдеріне қол көтеруде. Жұмыссыз еркектер сонымен қатар азарттық ойын ойнайтын еркектер болады арасында. Солар осындай қылмыстардың үлкеюіне себепкер болуда. Былтыр облыста тұрмыстық жанжал бойынша полиция қызметіне 210 шұғыл хабарлама түскен. 20-ден астам азамат қылмыстық әрі әкімшілік жауапқа тартылды. Ал шынайы жағдай бұдан да көп болуы мүмкін дейді мамандар. Алмас Садуақас, Аят Дүйсенбаев, 24 кезет, Алматы облысы. Жезқазған қаласына қарасты Талап ауылын жұрт үлгілі ауыл деп атайды. Мыңға тарта тұрғыны бар елді мекенде соңғы 3 жылда бірде-бір қылмыс немесе ұсақ құқық бұзушылық тіркелмеген. Ауыл ақсақалдары бұл учаскелік инспектормен бірлесе жүргізген жұмыстардың нәтижесі екенін айтады. Бұрын Талап ауылына бекітілген учаскелік инспектор Жезқазғаннан келіп жұмыс істейтін. Ауыл ішінде полиция болмағандықтан қоғамдық тәртіпті үнемі бақылауда ұстау қиынға соғатын. Ал Ғанибет Исатаев көшіп келгелі жағдай мүлдем өзгерді. Бұзақылықтың алдын алуға бағытталған жүйелі жұмыстарда нәтиже шыққанын тұрғындар да растап отыр. Ақсақалдар жұмыс бар, соң үлкен ақсақал бар, санға дейін жақты деген. Сол кісінің арқасында біраз жұмыстар істеліп жатыр. 5-6 жыл болды енді қарап отырсаң. Ондай бұзықтықтар жоқ, ешқандай ұрлық қарлықтар жоқ. Мысалы біздің үйде ниеттер жоқ. Есік ашық тесіп жатып, мысалы ешкімді ешкім тиіспейді қарап отырсам. Тұрғындармен тығыз байланыста жүретін Ғанибет Исатай бұл салада 10 жылдан артық еңбек етеді. Ауылдағы қызметін ол бірден бұзақылықтың алдын алудан бастаған. Жастармен кездесулер ұйымдастырып, аға буынның өнегелі жолымен ақыл кеңесін үлгі етіп отырады. Тұрғындарының, осы ауылдың басшысының, осы ауылдың ақсақалдар алқасының көмегі тиді деп айта аламын. Түсіндірме жұмыстары ең басты маңызды сұрақ қып танып, сонымен жұмыс атқарамыз. Және жаяу жүріп, үйлерге кіріп, жаңағы құқық бұзушылыққа бейімі бар азамат пен азаматшалармен жұмыс атқарылады. Талап елді мекені Қызылорда Жезқазған тас жолы бойында орналасқан. Сол себепті жол қауіпсіздігін бақылауда инспектордың құзырында. Бұдан бөлек ауылға 40-тан астам шаруа қожалығы қарайды. Полиция мен жергілікті азаматтардың бірлескен жұмысы нәтижесінде 3 жылдан бері мал ұрлығына жол берілмепті. 20-30 шақырым жерде Жезді Талап өзендері орналасқан. Жылдың 4 мезгілінде де осы өзеннің бойында мал ұрлығының алдын алу, балық, құс аулау фактілерінің алдын алу барысында профилактикалық жұмыстар тәулік бойы атқарылады. Аймақта көгілдір отынға алғашқылардың бірі болып қол жеткізген ауылдың тұрмысы түзу. Кәріз құбыры жаңарып, сапалы ауыз су келді. Заманауи үлгідегі ойын алаңдары салынды. Көпшіліктің игілігі үшін жасалған дүниеге қамқорлық танытқан абзал. Учаскелік инспектордың оқушылармен кездесуінде көтерілетін басты тақырыптың бірі осы. Елдос Кәкенов, Нұрдәулет Амакешев, Гүлшахира Серікбаева, 24 кезет, Ұлытау облысы. Ақшта қыс қаһарына мінді. Ағылпа қораған табиғаттың тосын мінезіне арктикалық циклон себеп. Осы аптада Колумбия округіне жауған қардың қалыңдығы 15 сантиметрге жетті. Мұндай қолайсыз ауа райы соңғы 2 жылда болмаған екен. Колумбия округінің мэрі аймақта жарияланған төтенше жағдайды жексенбіге дейін ұзартты. Ақш астанасындағы ахуалды Айжан Сыдықова айтып береді.
Мындай қыс Ақш астанасы мен оның маңайында тұратын жұртшылық үшін таңғаларлық әрі таңсық жайт. Қарлы боранға байланысты сейсенбіде балабақшалар мен мектептердегі сабақтар тоқтатылып, жоғары оқу орындары және мемлекеттік қызметкерлердің көбі онлайн режимге көшкен еді. Сәрсенбіден бастап, бірқатар оқу орындары таңертеңгі жұмыс уақытын 2 сағатқа шегерген. Вирджиниядағы Джордж Вашингтон тасжолының бір бөлігі көктайғақ салдарынан 2 күнге жабылды. Аптаның басында әуе рейстері жаппай кешігіп, кейбірі тоқтатылды. Қалыпты тіршілігі қарбаласқа айналған тұрғындарға бүгін тағы қар күреуге тұру келетін секілді. Себебі синоптиктер қар кешке дейін жауат деп болжап отыр. Білім ошақтары қайтадан сабақтарын тоқтатты. Соңғы күндері жергілікті дүкендерде қар тазалауға арналған күректермен қатар шаналарға да сұраныс артқан. Ал балаларға қосымша демалыс күндері жақсы болды. Аққала жасап, сырғанап мәз. Мектептер жабық. Балалар Капитолийдің түбінде шанамен сырғанап, уақыттарын көңілді өткізіп жатыр. Қар әрине әдемі, бірақ бізге Мичиганнан келу қиынға соқты. Өте баяу жүрдік, жол қауіпті болды. Мен осы күндері метроны ғана пайдаланып жүрмін. Өзім осындай ауа райында көлік жүргізбеймін. Бұл мен үшін қиын. Бұл жақта жүргізушілер көліктеріне қысқы дөңгелек салмайтындықтан көктайғақ біршама жол апатына себеп болған. Екінші қайтара соққан қарлы боранға коммуналдық қызметтер дайындалып үлгерді. Түн жарымнан жолдарға тұз себіліп, қар күрейтін техникалар әзірленді. Алдағы сенбіде суық ауа райы жағдайды тағы да қиындатуы ықтимал. Ал біз үшін бұл Астанадағы әдеттегі қыстың бір көрінісі ғана. Айжан Сыдықова, 24 кезет, Вашингтоннан. Осы уақытқа дейін келіп түскен ақпараттар легі осылай болды. Лайым тек жағымды жаңалықтардың жаршысы болайық.